Мүмкіндігі шектеулі жандарда кәсіп ашып, іс бастауға ниетті. Тағдырдан теперіш көргендер өздерінің бизнес жоспарларын тек қағазға сызып қоймай, оларды дамытып та келеді. Жыл басынан бері барлығы 1000-ға жуық жоба үздік атанып, қаржылай көмекке ие болған. Назира Құрмашева екінші топтағы Зағибжан. Кәсібінен нәсіп тауып отырған ол бүгінгі таңда көзі нашар көретін азаматтарға арналған тактилді дойбы өндірісін жандандырып отыр. Арнайы аппараттары да бар екен. Ал бүгінгі 510 мың теңгелік сертификат бизнесінің одан әрі өркендеуіне септігін тигізбек. Отандық өнімді құптайтын Назира тауарын қол жетінді бағамен сатуға ұйғарған. Ой тек пайдаға кенелу емес, халық игілігіне арналған дүние жасап шығару. Бұл тактильные шашки, бұл көз көрмейтін және нашар көретін адамдар қолдарымен шүпать етіп, қолдарымен көріп, ойнай алады. Дойбының бағасы қазір 4,5 мыңнан сатып атырмын. Жобаны жүзеге асқанда ол арзанда болады. Үздік деп танылған 35 бизнес жобаның ішінде тек 15 ғана сүзгіден өтіп, 510 мың теңгені қанжығаларына байлады. Ал дәл осы қолдау 2009 жылдан бері жүзеге асып келеді. Бүгінгі алатын 5 жобаға келетін сол бәрі жаңағы болашағы жақсы жобалар. Бұл жобалар тек өздерін ғана жаңағы тамақпен асырап қоймай, сонымен қатар басқа азаматтарға да мүмкіндігі шектеулі емес азаматтарды жұмысқа алып, оларға жұмыс беруге, олардың жанұясын қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін жобалар. Жыл басынан даму қорына мүмкіндігі шектеулі жандардан барлығы 1300 бизнес жоспар келіп түскен, соның 1000-ға жуығы қанағаттандырылыпты. Айта кетейік, дамулықтар алдағы уақытта да кез келген бизнес ұсынысты қабылдауға әзірміз дейді. Әнуар Карбозов, Талап Сағымбаев, Айдар Тұраров, Алматы телеарнасы.